Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар? Бұл қарапайым математика және сіздермен бірге Мейірбек Жоламан. Бүгін біз номер 2-ші сабағымызды бастаймыз. Екі таңбалы сандарды оқу және жазу. Сен екі таңбалы сандарды құруды, оқуды және жазуды үйренесің. Бірінші есеп: мирастың жазғы демалыста қандай кітаптар оқығанын біл. Ол үшін дөңгелектер санын кітаптардың жанындағы сандармен сәйкестендір. Сәйкес сандар ғана жауаптың дұрыстығын білдіреді. Мысалы қараңыздар, бізде бір ондық, екі ондық дейді. Екі ондық және бес бірлік дейді. Ол неге? Екі ондық, бес бірлік ол 25-ке тең болады. Келесі ән нұсқасында бір ондық берілген және 9 бірлік берілген. Ол бізде 19-ға тең. Бірақ бізде ондай 19 деген жоқ. Сондықтан оны сәйкестендіре алмаймыз. Мына 25-те сәйкестендірдім. Неге? Мына кітаппен, көк кітаппен. Одан кейін бұл нұсқасында бізде 3 ондық бар және 4 бірлік бар. Ол 34-ке тең. Ол міне жасыл түсті кітаппен сәйкестендірдік. Екінші степ: сандарды жаз және оқы. 2 ондық 8 бірлік дейді. Ол 28-ге тең болады. 6 ондық 0 бірлік 60-ға тең болады. 3 ондық 9 бірлік 39-ға тең болады. 75 бірлік 75-ке тең болады. Үшінші степ: екі таңбалы сандарды жаз және оқы. Ондықтары мен бірліктердің цифрлары бірдей. Ондықтар мен бірліктердің цифрлары бірдей екі таңбалы сандар олар 11, 22, 33, 44, 55, 66, 77, 88, 99. Ән нұсқасы: ондықтардың цифрлары бірдей 4-ке тең, ал бірліктердің цифрлары әртүрлі. Ондықтардың цифрлары бірдей 4-ке тең, ал бірліктердің цифрлары әртүрлі екі таңбалы сандар. Олар 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49. Бұл сандардың барлығында да бізде 4 ондық жазылып тұр, ал бірліктері әртүрлі. Төртінші степ: а нұсқасы. Сандарды өсу ретімен жаз. Өсу ретімен жазайық. Олар 0, одан кейін 2 саны, одан кейін 5, 7 жазамыз, 14, 16, одан кейін 18, 20. Ән нұсқасы. Мына сандардың арасындағы сандарды ата. 15 пен 18-дің арасында 16 мен 17 саны бар. 7 мен 14 санның арасында 8, 9, 10, 11, 12, 13 сандары бар. Бесінші степ: сәйкестікті орнат, ауызша. Мысалы деген сан беріледі, 25 дейді. 25 деген неге жазылуы көрсетілген, ол бірде ол в деп жауап береміз. Келесі екіншісі 34. 34 дейді, жазылуымен жазылған. Сәйкестендіреміз. 2-сы және үшіншісі 78 а нұсқасына сәйкес келеді. Алтыншы степ: 9 саны 6-дан неше бірлікке артық? Олай болса 9-дан 6 айтамыз, 3-ке тең болады. 9 саны 6-дан 3 бірлікке артық дейді. Ән нұсқасы: 4 саны 8-ден неше бірлікке кем? 8-ден 4 алғанда 4 шығады. 4 саны 8-ден 4 бірлікке кем болады. Жетінші степ: есепті шығар. Анам дүкеннен 10 жұмыртқа сатып әкелді. Олардың 4-еуінен әпкем құймақ дайындады. Неше жұмыртқа қалды? Сатып әкелді 10 жұмыртқа, дайындады 4-еуінен, қалды қанша жұмыртқа? 10-нан 4 алғанда 6 шығады. Жауабы 6 жұмыртқа қалды. Сегізінші степ: 9-ға дейін толықтыр. 9-ға толу үшін мысалы 7-ге 2 қосамыз 9 шығады. Мына 6-ға 3-ті қосамыз 9 болады. 5-ке 4 қосамыз 9 болады. 4-ке 5 қосамыз 9 шығады. 3-ке 6 қосқанда 9 болады. Осылай біздер барлығын 9-ға толтырдық. Енді мына сандардың барлығын 3-ке кемітуіміз керек. 9-дан 3 алғанда 6 болады. 13-тен 3 азайтқанда 10 шығады. 5-тен 3 алғанда 2 болады. 17-тен 3 алғанда 14 болады. 4-тен 3 алғанда 1 шығады. Тоғызыншы степ: екі таңбалы сандарды жаз және оқы. Ондықтары бірге тең, ал бірліктері әртүрлі дейді. Олар ондықтары бірге тең және бірліктері әртүрлі екі таңбалы сандар. Олар 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Ән нұсқасы: ондықтары әртүрлі, ал бірліктері бірдей 5-ке тең. Олар мысалы 15, 25. Бұлардың барлығында ондықтары әртүрлі, бірақ бірліктері барлығы 5-ке тең болып тұр. Олар 35, 45, 55, 65, 75, 85, 95 деді. Мысалы мына жерге жазайық. Бұл бізде а нұсқасы, келесі бізде ә нұсқасы. Грек тілінен аударғанда математика, білім, ғылым дегенді білдіреді. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 бұлар араб цифрлары. Осымен құрметті оқушылар, біздер бүгінгі сабағымызды аяқтаймыз. Сіздермен бірге болған Мейірбек Жоламан. Келесі сабақта кездескенше.